Ал алдын кесіп өтсең, келесі жол таяқ жейсің. Орыстың тілі ұлы тіл. Артымнан бір орыс боқтайтын мен. Адамға ең керегі имандылық. Қазақтың баласы өте талантты. Бүгін Қалан платформасының подкастында Қожа жаңа саяхат фильмінің аясында кезекті подкастымызды бастағалы отырмыз. Бүгін бізде қонақта біздің сүйікті актеріміз, атамыз Қадырбек Төлеуұлы. Қош келдіңіз. Рахмет. Қош келдік. Біріншіден, ата, келе жатқан туғаныңыз құтты болсын. Рахмет. Оны да біледі екенсің. Барлық жақсылықтар, ізгіліктер, шығармашылық табыстар тілейміз, ата. Аумин. Өте қуаныштымыз осы фильмге қатысып, фильмдегі Сайбек атаның рөлін енді ойнап шықтыңыз. Біз бірнеше рет қарап шықтық, және бірнеше рет сондағы балдарға біз көрсеттік та сіздің ойнаған рөлді. Бірақ бір қызығы, біздің шығармашылық топтың өте жақсы андай есіне алып жүретін қызығы, атамыздың кинодағы рөлін былай қойғанда, сол түсірілім барысындағы айтып кеткен, беріп кеткен сабақтары өте қатты бізге маңызды болды деп, сондай бір қуанышпен әлі күнге дейін еске алып отырамыз. Көптен көп рахмет. Алғашқы сұрағымды қойғым келіп отыр. Былай жаңа есептеп қарасам, сіз екі заманның шығармашылығын теңдей қазір көріп келе жатыр екенсіз. Кеңес үкіметі кезіндегі қазақ өнерінде өтті өміріңіздің жартысы. Міне қазір тәуелсіздіктен кейін тәуелсіз қазақ қоғамында өтіп жатыр. Жалпы, ата, заман қалай өзгерді өзі? Дұрыс айтасың. Кез келген заман орында, мынау біз өмір сүріп жатқан бір кезеңдер, тәуелсіздік алғаннан кейін кезеңдер. Өз басым осы Сайбек рөліне шақырғанда біраз қобалжыдым, уайымдадым. Себебі бұрынғы Абдолла марқұм ағамыз түсірген Қожадағы біздің ең сүйікті киномыз ғой ол. 60 жылдың үстінде келе жатыр. Соған ойнаған біздің театрдың көшбасшы актері Байділда Қалтаев сомдаған екен. Талай көргенбіз. Содан кейін мынау қалай болар екен деп біраз қобалжыдым. Содан кейін режиссер Қуатпен біраз сөйлесіп талқыладық осыны. Ол күлді енді. Одан бері де 61 жыл өтіп кетті. Енді біз жаңаша соларға деген аға буынға, үлкен ұрпаққа деген тағзым, сол кісілерге бас ию, сыйластық, сол бағытта киноны түсірмекшіміз деді. Соған көңілім кішкене жайланып қалды. Дұрыс екен дедім. Шынтып айтына келгенде бұл өнер ғой. Өнерде қатып қалған ештеңе жоқ. Мынау басқа көрші Ресейден бастап анау Европаңды қарасаң, бір тақырыпта бір автордың жазған шығармасын бірнеше режиссер түсіріп жатады. Театрда да солай қойып жатады. Содан кейін ол жағынан да кішкене көңілге мерет тұтып, ай жарайды көрейік деп. Ал енді бұл киноға түскенде мен ой ананы істедім, мынаны істедім, қырып салдым деп айта алмаймын. Сөйдеп айтсам ол қып-қызыл өтірік болып шығады. Мен шамам келгенше тырыстым. Біріншіден мына кинода бір құпия бар, ол мына команда дейді. Түсіру тобы ең алдымен. Режиссерден бастап түсіру тобы бір жұдырықтай жұмылып жұмыс жасады. Маған ұнаған сол болды. Содан кейін ешқашан кешікпейді, дәл уақытында басталады. Тәртіп қой болды. Ең бірінші тәртіп керек. Содан кейін екінші көңіліме келгені, бұл енді бала күннен көріп өскен менің атым Қожа ғой. Сондықтан бізде ол енді ішімізде қалыптасып қалған. Біз содан шыға алмай қиналамыз. Оның менің риза болғаным, мынау Гүлшарат марқұм Райым Мұхамедияроваға бет пішін бәрі келіп тұр. Дулыға Кенен Маяға ойнаған рөл марқұмдар. Анау Бекжан ойнаған рөл.
сол сияқты рөлдер, сол бұрынғы кинодағы рөлдердің ойнаған актерлардың бет бейнесіне жақын. иә Сол менің жүрегіме жылы тиді. Содан кейін енді киноға түсіп жатқанда кино қандай болатынын білмейсің ғой. иә Өйткені өзің рөліңді атқаруың керек. Режиссер берген тапсырмамен. Соны орындап шығу керек. Енді бұл жерде мақтайын деп отырған жоқ. Мына режиссеріміз Қуат қызықтау жігіт екен. иә Бір бөлік кішкентай съемка болып жатыр ғой. Содан ана біздің театрдың актрисасы Шолпан бар, ана Бекжан мен Дулыға төрде отыр, соттың сахнасы. иә Соңғы бәріміз енді массовка ғой былай отырамыз. Енді ойымыз ештеңе жоқ, бірақ енді қарап отырмайсың. Ана қасыңдағы партнердің іс қимылына, сөзіне реакция бересің ғой. иә енді. Содан енді жаңағы реакция беріп бір сөз бар ана Шолпанның айтатын. Есіңде ме, сен өзің барымташы болған ұрысың. иә Кімге ақыл айтқансың? Мен соған күлем. Сөйтсем енді нені қарашы енді өзің сезбейсің ғой. Бірақ менің сөзім жоқ, мына арқа жағымнан оң иығым бүйтіп бүлкілдеген Қуат байқап қойыпты. Шын ертеңіне енді үйге қайтам деп отырғанмын. Жоқ аға дейді, не болды? Сіздің күлкіңізді бөлек жазып аламын дейді. Сонда анау өте тиянақты ұқыптылығын айтайын деп отырмын да. иә Соны мына камераны ешкім алдай алмайды. иә Соны көре қойған ғой. Мен өзім білмеймін оны. Содан бөлек жаңа күлкіні түсірді мысалы үшін. иә Бірақ онда тұрған ештеңе жоқ сияқты. Ал былай қарасаң, режиссердің линиясында, режиссердің ойында ол өте қажет дүние. Ана осы жағынан өзім риза болдым. Бірақ осы күнге дейін әлі қобалжып жүрмін. Жасырмаймын, уайымдап жүрмін. Мына біздің қазақ енді оның ішінде бұйыртса шығады ғой экранға. иә Содан кейін оны міндетті түрде талқылайды, салыстырады. Соңы көптеген ескертулер айтылады. Одан қорықпау керек. Керісінше соны тыңдай білу керек. Соған ұмтылу керек. Мен өзім солай, өзім дайындап жүрмін. Талай сын айтылады, оны білемін. Бірақ енді қазір қарашы өзің. Уақыт алға жылдыған сайын, зуылдаған уақыт. Ол бізді күтіп тұрмайды ғой. рас Көрдіңіз ба? Бұл өнер. Артымызда ұрпақ бар. Енді рухани келешек ұрпақтың наны ғой бұл. иә Дұрыс түсінсең. Сонда бәрібір салыстырмалы түрде жүреді ғой. Қалай болады? Енді бұл жерде бір кішкене бірақ деген сөз бар. Бірақ деген ол менен сендер сияқты емес. Анау совет заманында содан бастап көріп келем. иә Менің атым Қожаны. Біздің үлкен шеберлер ойнаған. иә Бәрінің әруағына бас иесің. Бір Алланың арқасында. Жатқан жерлері жайлы болсын, иманы жолдас болсын дейді. Енді солар сомдап кеткен рөлдерді бүгін уақыт бәрін өзгертіп жатыр ғой. Уақыт бәрін өзгертіп жатыр. Мынау күндегі тұрмыстағы қолданатын дүниеден бастап бүткіл технология өзгеріп жатыр. Адамның ой өрісі өзгеріп жатыр. Ойлау қабілеті өзгеріп жатыр. Соған байланысты мына түскен киномыз, еңбегіміз жанып, сол өзгеріске қабысты екен. айтқаныңыз келсін Көрерменге ой салса екен деген айтқаныңыз келсін ойым бар. көп рахмет Қожа фильмнің өзіне бір тоқталсақ, бірінші Қожаға. Бірінші Қожа фильмі, менің атым Қожа фильмі, сол уақыттағы қазақ қоғамы үшін нені білдірді? Мәні қандай болды? Оны енді өтірік айтпай-ақ қояйын, бала күнімізді көрдік қой. Ондағы түсінік басқа да еді. Кейін есейе келе театрда қызмет етіп жүріп, қайталап бірнеше мәрте көргенде адамға басқадай ой туады. Сол кезде режиссер не айтпақшы, автор не айтпақшы, осы ойды тереңдетесің. Енді мен өзім жастық шағым өткел толысқанша өмірімнің бәрі совет үкіметінің қарауында өтті. Оны жасырмау керек қой. Соны 91-ші тәуелсіздік алғанға дейін сол идеологияда, сол трактовкада болдық қой. Ал енді кейіннен мына ашып оқып жатсаң,
ғажап қой бұл. Біздің ата бабамыз қазақта. Анау тарихқа терең үңілсең, о баста еркіндікті қалаған халық қой. Көрдіңіз ба? Олардың неше түрлі бір құндылықтарын, оның тәртіп ережелерін бәрін совет үкіметі бүркеп тастады ғой. Біз ештеңе оқыған жоқпыз. Қазір Алтын Орданы айтып жатсыңдар. Сол кезде біз тарихтан өттік пе? Менің есімде мектепте жүргенде жұқалық осындай ғана кітап болған, тура осындай ақ. Қазақ СССР тарихы деп аталған. Сол революция 17 жылы революция болды. 20 жылдардан бастап халықты үйістіріп, колхоз совхоз ашыла бастады дейді. Секіріп отырып 41 жылға соғысқа бірақ түседі. 32 жылға ашаршылық та жоқ. 37 жылға қырғын нәубет те жоқ, геноцид. 41-ге түседі, осындай біз жеңіп шықтық фашизмді, анау мұны. Біз сонымен тәрбиелендік. Шынын айту керек қой. Енді тәуелсіздік алғаннан кейін басқадай информация келе бастады. Басқадай әдеби, тарихи шығармаларды оқи бастап, қазір басымыз шайқаймыз. Ой, бір қалай надан болғанбыз. Топас болып біз ғой деп. Мен құрдастарым айтады ғой, күледі. Мен айтам, мен сол кезде идеологияның мықтылығы сондай, бізге қол жетімсіз болды ғой. Көрдің бе? Сондықтан Құдайға шүкір, тәубе деп айту керек әрқашанда. Жаратушы, тәубе. Біз осы күнге жеттік. Ұрпағымыз Құдайға шүкір. Қазір емін еркін. Интернетің бар, басқасы бар. Басқа сөзді жастар оқымайды ғой. Бәрі телефонға телміріп қалған кезек. Бәрі содан танып біледі. Өзінің кім екенін, қайдан келгенін, қайда бара жатқанын деген сияқты. Осы жағынан алғанда, бір жағынан бұл фильмнің түсірілгені дұрыс болды деп есептеймін. Онан кейін жаңағы съемкада жүріп, жеке өзімнің байқағаным. Осы фильмге демеушілік жасаған компания бар ғой. Қалан. Осыларға, жігіттерге зор рахмет айтам. Көптеген көмек болды. Жаңағы үйдің жақсы болмағы ағашынан дейді біздің қазақ. Сол сияқты киноның жақсы болмағы міне мынау сияқты. Аппаратуралардың жетімділігінен. Бұл техникалық жағы. Бірақ көп рөл атқарады бұл. Сондықтан ана балаларға айтам ғой. Жастарға. Көп үзіліс кезінде шауып кетеді жүгіріп. Айтам, болмайды ол. Менің бала кезімде осы мына қазіргі Қазақстан каналы бар ғой? Біздің кезімізде осы бір канал болды. Қазақстан каналы. Сонда бір мына жарықты былай қоя салдым ғой. Ол кезде қолында багор, ұзын таяқ бар, сырт. Әрбір лампыны бұрып, ол бәленбай сағатты алады. Сөйтіп жарықты қойып, соңғы барып түсіретін. Сол кезде бір күні мен жаспын ғой, театр жаңадан келгем. Біреу шақырғанға былай өтіп кеткем ғой, дәу жәшік камера болатын. Содан өтіп кеттім. Ол артымнан біреу ұрсып боқтайды мен. Артыма қарасам, бір еврей шал бар еді, кәрі кісі. Басын шайқап тұр екен. Сол қасындағы редакторын сұрады. Жынды ма, мен неге боқтайды оны? Деп қайдым дейді. Содан кейін түсінді ғой деймін енді. Орысшаға жетік емес ғой. Соңғы сынок деп кеп түсіндірді. Сонда айтады. Мына тұрған камера, ол сенің өмірің. Көрдің ба? Неге алдың кесіп өтесің? Не еңкейіп өт, не айналып өт. Сол менің миымда қалды. Анау бір кемпір деген киноға түскенде Ермек Тұрсынов күледі. Байқап қойған ғой. Мен айтам, сонда естіген замечанием бар еді. Сол мәңгілік менің миымда қалды. Содан бері ішкі тәртібім болды десем. Молодец аға, дұрыс. Жастарға айтып жүріңіз дейді. Соң күні өзім бір әдетім, мен киноға түскенде режиссердің өзінің несі бар ғой? Плейбек дейміз ғой? Плейбек. Сонда мониторға барып қарамайын. Мен режиссердің айтқанын тыңдаймын.
бұл да бір ішкі тәртіп. Әрбір актердің өзінің жеке құпиялары болады, жеке қасиеттері болады. Мен осы театр мен кинода жүріп осыны үйрендім, өзіме қалыптастырдым. Соның артындағы буынға осыны айтып отырмын. Ұнаса қалар, ұнамаса қалар. Онда тұрған ештеңе жоқ. Бірақ айту менің парызым. Әрине. Осындай. Иә. Абдулла Қарсақбаев ағамыз жайлы бір естелік бастадыңыз осы сұхбаттың сәл алдында. Мен сол естелікті көпшілік тыңдаған қалап отырмын да. Өте бір жақсы мәнді бір жақсы сөз болды. Осы шығарманың енді ол кісімен бірге жұмыс істедік дедіңіз. Одан кейін енді мына кеңестің кезіндегі өте көп болған цензуралар жайында айтып өттіңіз. Сөздің басын әр уақытынан айдалайын Абдулла ағамнан бастау керек. Бұл кісі қазақ киносының метрінің бірі ғой. Бұл кісі ғажап профессионал, талантты адам, өте талантты адам. Анау киноларын қарап отырсаңыз, осы менің атым Қожадан бастап, балалық шаққа саяхат, 6 жасар алпамыс мектепке барады. Тағы анау спорт туралы, тағы 16 жасар чемпион. Иә. Сонда қарап отырсаң, бұл кісінің шеберлігі. Андай кішкентай балалармен сұмдық жұмыс. Шеберлік сонда. Баланың тілін таба біледі. Өйткені өзі бала болып, соның ішіне кіріп ойнап кетеді ғой. Бұл кісі өзі мына миындағы айтатын ойды, ол кісі білетіндер айтады ғой. Съемка жүріп жатқан кезде ол кісі монтаж жүріп жатады деп. Киношниктер айтады, киноның адамдары. Соған сенуге тура келеді. Өте ғажап адам. Талант болған жерде мінез болады. Мінезі шарт-башат кетіп қалатын жерлері бар еді біз. Мен ол кісімен біраз киносына түскен жоқпын, өтірік айтармын. Дубляжда біраз қасында жүріп жұмыс жасадым. Ай, ұлдары, мынаны не істейміз дейді. Ой, аға, бастаңыз біз. Қатырамыз ғой деп, жас кезіміз ғой, жылқынып тұрамыз. Сонда осы кино туралы үзілісте әңгімелерін айтады. Небір қызықты жағдайларын айтады. Сонда темекі тартып отырғанның өзінде жай отырмайды ол кісі. Қазір түсініп жүрмін бір. Анау болашақ киносы туралы ма, оқыған сценарий ма алып кетеді екен. Алғай көзі тұңғиық болып тұрады ол кісінің. Мен өзіме солай көрінді. Мен кейін ол кісі қайтып кеткеннен кейін еске түсіріп ойлайсың ғой. Сонда ғажап енді. Бір айтқан эпизодын айтып бердім ғой. Қалай анау. Ой, мынау Кардон дейді, Қытайға көшетін несі бар, сахналар. Ыдырыс ағам ойнайды, басты рөлді. Сонда мына қарсыласын ұйғыр театрының халық әртісі, Қазақстанның халық әртісі, атақты актер Шаймиев ойнайды. Ол кісі де ғажап енді сонда. Сонда шекараға келгенде кішкентай ғана бір су ағып жатыр. Содан аттап кеткенде Қытайдың жері ғой. Оқ атуға болмайды мысалы. Ыдырыс ағам бер жағын тұрады. Анау өтіп алғаннан кейін Шаймиев шешініп тастап дәрет алатын жері бар. Ғажап жасайды. Соны кейін киноны монтаждап біткеннен кейін Москваға апарады, ол кезде Москваға апарады. Худсовет қабылдайды. Соны біраз өзіне қымбат жерлерін қиғызып тастапты. Совет үкіметінің идеологиясына келмейді деп. Сонда бір қулық жасадым дейді. Өтіп алғаннан кейін жаңағы дәрет алып намаз оқитын жер бар ғой. Соған бір қарсы шықты дейді. Ой, мынау феодализм ғой. Біздің идеология келмейді, мынаны қию керек анау деп. Соны төрде отырған басшысы маған сөз берді дейді. Сонда айттым дейді. Жарайды, мен сіздермен келісейін. Бірақ мен оны бекер алған жоқпын ол кадрды. Өйткені ойлаңыздар, сол кезде Совет үкіметі бірден орнаған жоқ қой. Бәленбай жылдан кейін барып. Орта Азияға Совет үкіметінің күші кірді. Қанша соғысты дейміз. Сонда мен ғана өзімнің Ыдырыс аға ойнаған рөл коммунист. Соны көтеру үшін оның қарсыласы өте мықты болу керек қой. Қарсыласы мықты болған сайын менің геройым өседі. Бас кейіпкерім.
дедім дейді. Мен сол үшін жасадым оны дегенде. Отырып қалды дейді, отырып. Соған басшысы айтады. Он верно говорит. Давай пропускаем деп. Содан кейін соны өткізіп алдым деп күлетін өзі. Мен қазір ойласам, сонда бір Абдуллағама бір сыртқары күш пе, бір көрегендік сияқты болып көрінеді да, әсер етіп. Енді қара сол Абдуллағам ешқандай шатасқан жоқ. Дініміз қайтып келді ғой, тәуелсіздік алғаннан кейін. Құдайға шүкір, қаншама мешіттер бар, қаншама көріп жүрген жастар жұма намазға барады. Соның бәрі рухани дүниені байытады ғой кейін. Адамға ең керегі имандылық. Адам мәңгілік емес. Уақытша өмір сүріп жатыр. Сол өмірін саналы, сапалы қылып өткізу үшін бізге рухани дүние ауадай қажет. Соның бізге білім қажет. Білім өте қазақтың балалары өте талантты келеді. Ол жалғыз өнер емес. Мына ғылым білімде дәрігерің бар, инженерің бар, мынау жоғарғы мектебі бар, бізде дамыған математика деген пән бар. Бұл әлемді ұстап тұр ғой. Бұл жоғары ғылым. Онсыз ешкім ешқайда кете алмайды. Осы ғылымның бәрі әлі дамуы керек. Қазақтың баласы ешкімнен кем емес. Менің түсінігімде алғыр, өте талантты. Сондықтан мынау өздері істеп жатқан компанияға береке бірлік тілеймін. Жемісті еңбек тілеймін, айналайын. Бұл ел үшін, қазақ үшін жасап жатқан үлкен көмек деп есептеймін өз басым. Біз ата осы компанияның негізі миссиясы қазақ еліндегі ғылым мен білімді қайта жаңғырту. Одан кейін түркі әлеміндегі ғылым мен білімді қайта жаңғырту. Одан кейін шығыс әлеміндегі ғылым мен білімді қайта жаңғырту деген миссияны енді өзімізге алып, сол бойынша қозғалып келе жатырмыз. Бірақ осы нәрсені жасау барысында біз бір нәрсені түсіндік ата. Ғылым білімді қайта жаңғырту деген нәрсе бірінші кезекте мәдениетті қайта жаңғыртумен басталады екен. Ғылым білімге шақыру процесінің өзі қоғамдағы жастардың арасындағы мәдени паттерндерді өзгерту арқылы соны жаңағы кеңейту, биіктету арқылы келеді екен. Мәдениет арқылы жаңағыдай ғылым мен білімді дәріптеген кезде оның қоғамға деген әсері, эффекті өте көп болады екен. Соны ойлай келе біз демек қайта жаңғырту болатын болса, онда бұрынғы құндылықтарды да қайта жаңғыртуымыз керек деп осы мәдениет бағытында бірнеше жоба бастағанбыз. Соның бірі осы Қожа жаңа саяхат фильмі болды. Қазір енді батырлар жырының үстінде де енді алдыңғы подкастта да айтқанбыз, батырлар жырларын қайта шығарып жатырмыз әртүрлі форматта. Жаңағы балалардың қазіргі көргісі келетін жаңағыда аниме, манга деген сияқты жаңағыдай бір технологиялар бар. Солар арқылы келтіруге тырысып жатырмыз, және бұйырса енді өздеріңіз алғашқылардан болып онымен танысатын боласыздар бұйырса. Сол жаңағы айтқан сөзіңізге бір қосымша ескертіп енді айтып кетіп жатқан жерім ғой ата. Рахмет. Менің атым Қожа. Бұл жерде әке мен ұлдардың, ұрпақ пен ұрпақтың арасындағы байланыс өте бір айқын айтылған және көрсетілген және көрсеткісі келген сондай бір феномен тақырып деп қараймыз. Негізі ата бүгінгі жалпы подкасттың тематикасы менің атым Қожа фильмінен бөлек біз әкелер мен балалардың қарым-қатынасына, екі ұрпақтың арасындағы бір тәрбие процесіне біз бір акцент бергіміз келген. Енді мына Қожа жаңа саяхатта сол Қожа әкесінің жоқтығын іштей рухани қабылдап, сол қабылдау арқылы бір күш алып ары қарай жетілуге, дамуға,
бір тұлғаға айналуға бір қадам жасап отырады. Біздің замандағы әкелер мен балалардың қарым қатынасына сіз не байқайсыз? Не жетпей жатыр бізге? Мына айтқан сөзіңе толық қосылам. Рахмет. Бір жақты болып, жалғыз экономиканы көтергеннен халық өркендеп кетпейді. Дамымай қалады. Өте дұрыс деп отырсыңдар. Екеуі қатар жүру керек. Руханият дүниесіз ешқандай экономика болмайды. Бұл қазір аксиомаға айналып кетті ғой. Мықты ғалымдар, профессорлар бәрі осыны айтып жатыр. Мен қайталағым келмейді. Мен ойыма бір зат оралып тұр. Біз бала кезімізде шешеміз бір бұзықтық жасап қоясың ғой үйдің ішінде. Сонда әкең айтам дейді. Жым боламыз. Шынында да жаман іс қой енді білдіріп қой. Соны қуыстанып қорқып жүрсің. Әкеміз бетімізге де қарамайтын. Шатағы жоқ. Сонда құдірет бір ауыз сөз. Әкең айтам деген балаға қалай әсер еді? Міне, тәрбиенің басы осында жатқан жоқ па? Сонда қарасаң, аналарымыздың ақылдылығы әкеміз арқылы бізді иіріп әкеп, ұлы тәрбиеге бағыттауында. Біз енді кейінгі кезде жасыратын жоқ, босаңсып кеттік қой. Кішкене әлі де мына балалардың тәрбиесіне көбірек мән беру керек. Баланы кішкентай кезінен тәрбиелеу керек. Неге десең, енді жасыратын жоқ. Дәл бүгінгі күндегі бір көңіліме ұнамайтын керексіздіктер бар балалар. Ол бозбала бола ма, ол студент бола ма, бәрінде. Мынау біз енді қарт адамдар, өзің білесің, үкіметтік мемлекеттің көлігіне отырамыз ғой. Автобус бар, троллейбус бар, метро бар. Сонда обал не үшін? Анау жазылған записті жіберіп тұрады. Үлкендерге, мүгедектерге, баласы бар әйелдерге орын беріңіздер. Осындай тәртіп сақтаңыздар. Кейін кезде тіпті көңілім қалып жүр. Пысқырмайды ғой жаңағы. Жас бала телефонда бүйтіп отырады. Үлкен кісінің қолында сөмкесі бар. Келіп, көзін сүзіп тұрады да, кейде жаның ашиды. Соны тұрып айтатын біз, ей, балам, анаңдай кісі тұр ғой, берші орын берсе шаным. Жырғатылып әрең тұрады. Сондай балалар бар. Содан кейін ұлдардан гөрі қыздар ұшып тұрып орын беріп жатады. Ай, қыздар отырсын, ана ұлдар не бітіріп отыр? Тұрыңдар деп, қолындағы таяқпен кішкене бүйтіп не ететін. Кейін кезде оны да қойын. Кейде қарап отырып ойланасың шынымен. Қазір жаман бағытқа кетіп барады ғой. Осыған менің жүрегім ауырады. Біз қазақпыз ғой, айналайын. Біз ауылда өстік. Біз тәрбие көрдік. Тәрбиенің көкесі үйге кісі келгенде үлкен кемпір шалдың қолына мұн жақта сүлгі, мына қолда леген, мына қолда құман. Солмен айналдырады, су құйып шығасың. Сонда әрқайсысы бата беретін. Көрдің бе? Бұл үлкен қасиет. Ұмытылды ғой. Советтік заманда бұл ұмытылды. Біз ауылда өскеннен кейін соны көріп, соны орындадық. Баламыз ғой ол кезде. Сонда шешем айтатын, көрдің бе, қаншама адамнан бата алдың. Жасың ұзақ болады. Денің сау болады. Сенің кішкенен кетпейді оған деп. Міне, тәрбие деген осыдан басталады. Осылай оқытып отырушы ек. Өсе келе бозбала кезімізде әпкелеріміз, ағаларымыз өзінің өмірдегі көрген тәжірибелерін айтып отырады. Ол да сабақ. Миы бар адам болса, сәл де болса ойланады. Сөйтіп қалыптасып тәрбиеленді ғой. Ұрпақтан ұрпаққа не жалғасады? Осылай ғой. Ал осыған алып келетін, үлкен әріппен жасалатын білім, ғылым, соған дайын болу керек. Соған ұрпақты тәрбиелеп дайындау керек. Мен бір жай мысал айтайын. 2008 ба, 2009-да біз Қазақстанның Алматыдағы 4 театр
бірігіп Кореяға бардық, оңтүстік Кореяға, Сеулге. Мгм. Сонда мен байқағаным, күлдім бір жағынан риза болдым. Метро көлікке мінесің ғой. Сонда отырған жастар ұлы болсын, қыз болсын. Тіл білмейміз. Атып тұрып, басын изеп тұрады ғой бүйтіп. Иә. Қолтығымнан ала кеп, орнына отырып сөйтеді. Иә. Сонымен қазақша айналайын, рахмет, рахмет деп, олар да бірден айтып жатады. Иә. Мынадан кейін түсінікті ғой, рахмет айтып жатқанын деп қоямын. Сонда айтып, біздің ата бабаларымызда бұрын осы тәртіп болған. Иә. Біз осыдан айырылып қалдық. Мынаны қайтадан орнына әкелу керек, жөндеу керек. Ауылда, мысалы үшін, оқушымын. Көшенің басында бір атты шал келе жатады. Иә. Өтіп кетпейсің, тұрасың. Күн суық па, ыстық па қарамайсың. Жақындағанда ассалаумағалейкум деп Иә. дауысың шығарасың, батасын береді, кетеді. Ал алдын кесіп өтсең, келесі жол таяқ жейсің. Көрдің бе қандай тәрбие? Кейде мына бір заң шығарып алдық қой. Енді ол дұрыс та шығар енді. Уақыт бәрін өзгертеді ғой. Балаға ұрмаңдар, ұрыспаңдар, бұл заңмен қаралады деп. Дұрыс шығар, бірақ балаға тәрбие керек қой. Қазіргі балалар тыңдай ма? Кішкентай балалардың өзіне ие болу қиын ғой. Иә. Қазір. Кішкене ол біреуден қорықпаса, шынтып айтында. Иә. Кейін білімге, ғылымға қайтып ден қояды ол. Адам кішкене жинақы болу керек қой. Сол үшін керек та, кейде мына заңмен келіспей қалатын жерлерім бар. Өйткені мына Совет үкіметінде қала ешқандай өсім берген жоқ қой. Бір балаға екі баламен шектеліп қалды. Әркім өзінің баласын бүйтіп өбектейді, еркек қылып өсіреді. Бала содан эгоист болады. Біздің бала кезімізде ондай жоқ еді. Біз ұйымшыл, жазылған жұмырықтай болып жүреміз. Мен 69 жылы Алматыға келдім, оқуға түстім. Сонда троллейбуста кетіп бара жатыр. Ауылдың балалары қаңқылдап сөйлеседі, өйтпейді. Содан бірде ұзын бойлы екі орыстың жігіті келді, үлкен. Орысшалап бірдеңе. Ол бір-бірімізге қараймыз. Не деп тұр мынау деп. Сөйтсем айтады, 69 жыл ғой. Орысша сөйлеңдер, біз сендер сөйлегендерін түсінбей тұрмыз дейді. Енді барасың қиянат қой. Біз ауылдан келгендер булығып, не деп тұр мына әкеңнің деп. Жаман. Бұлқынып нететінбіз. Бір үлкен кісілерге балалар ақырын басылыңдар осындай деп түсіндірді ғой. Енді ауылдан келіп, ауылда, мен өскен ауылда орыстың баласы жоқ. Қайтып орысша білем. Солай келдік қой, мысалы үшін. Бірақ сол сабақтың бәрі орыс тілінде болды. Бірден емес, біртіндеп жасырмай. Сөйтіп үйрендік қой. Өйткені өзімнің мамандығыма керек ол. Анау Гогольден бастап, Чеховтан бастап, Шекспирің бар, Шиллерің бар. Оның бәрі, Гетең бар, бәрі орыс тілінде ғой, кітаптың бәрі. Соның кейін өзім әдетім, әдеби тілге шамам жетпейді ғой. Түсінбегеннен кейін адам қиын болады. Соны старшымыз болды, Тұңғышбай Жаманқұлов, курстасым. Соған жүгірем. Әли Айдарова деген қыз болды. Шамалғанның қызы еді. Ол орыс мектебін бітіргендер, ол біледі ғой оқыған. Солардан әйтеу шала-пұла болса да аударып өзіңе түсіндіріп, мына не нәрсені адам түсінбегеннен кейін, одан нәтиже шықпайды. Егінен немерем бар, сабақ оқытқанда, әбден кітап жауып қойып, мысалмен көрсетіп өзім түсіндірім. Соң айтам, балам, ешқашан жаттама. Жаттау деген ол сені алдау. Жаттайсың, ертең ұмытып қаласың ғой. Сен менің айтқанымды түсін. Соңғы кітабыңды оқы деп. Бұл да біздің тәрбиенің ең бір қажет ететін тұсы болу керек. Енді мен әгі ұлтына бөліп, анау ет, орыс ет, қазақ ет, ұйғыр ет деп жатпаймын мен. Сол немерем қазақ мектебінде оқиды. Кейде үзіліске шыққанда барып күтіп алайын десек, балалар шыға салып, бір-бірімен орыс тілінде сөйлеседі. Қазақ мектебі. Бір жағынан намысын келеді. Екінші жағынан адамға жүрегіңе салмақ түсіреді ғой. Соңғы шақырып алса, сендер қандай мектепте оқисыңдар?
осындай гимназия осындай. Ол қай тілде? Қазақ тілінде. Енді қазақ емессің. Неге қазақпен қазақша сөйлеспейсіңдер? иә Оны айтып отырған мына қазір түріктің тарихи кинолары Фильмдер, жүріп жатыр. иә. Өзіме ұнайды. Алпарсылан бар, Осман бар жүріп жатыр. Ертұғырыл. Ор жағындағы ата бабалар. Түріктер қалай? Киноның құдіретін айтамын да. иә Ешкімге айғайламай, ұрмай, соқпай, қалай өзінің идеологиясын сіңіріп жатыр. иә Бізге осы жағы жетпейді. Бізде баяу, төмен. Өйткені енді айтсаң жақтырмай қаласың. иә Жоғарыға қараймыз ғой біз. Сосын кабинет министр бар, иә депутаттарымыз бар. Екі сөзді қазақша бастайды да, ары қарай бәрі орысша кетеді ғой. рас Сонда ол өзінің қазақ екенін ұмытып қала ма? Мен түсінбеймін. Жоқ, намыстана ма? иә Түсінетін адам түсінеді. түсінеді Қазір аударма бар, құдайға шүкір. иә Осы жағында кішкене реніш бар. Кейде ойланып қаламын. Кейде уайымдап қалайсың. Қалай бұл енді? Біздің балалар солардан үлгі алады ғой. иә Олар біздің үкіметтің жоғарғы жағында отырған адамдар. рас Солардан үлгі алу керек. Бәріне әдет болып кеткен. Екі ауыз сөзден кейін ана сөзге көшеді. Орыстың тілі ұлы тіл. иә Оны білу керек, оқу керек, түсіну керек. Өйткені біз сол орыс тіліне аударылған дүниелермен шынын айтқанда өзіміз байттық қой. иә Соны мойындайтын затты мойындау керек. Сондықтан тілдің ешқандай күнәсі жоқ бұл жерде. иә Тек өзіңнің ұлтың қазақ болғаннан кейін қазақша сөйле. Анау парламентте отырған екі-үш әйел бар ғой. Ұлты орыс, белорус. Қазақша судай ағып тұр. иә Соны көріп намыстанбайсың ба сен? Мен сол жағынан. екі-үш жігіт те бар жаңағы Иә. қазақшасы судай Әйтпесе сонша бір ұлтсыздығым әкетіп отырған жоқ. иә Кейде адам намысына келеді. Кейде уайымдайсың. Енді мына бүгінгі балалар уақыт бір орында тұрмайды. Ылықсып келгенде соларда министр болады, премьер-министр болады, Иә. соларда депутат болады. Сонда баланы қалай тәрбиелеу керек? иә Ертеңгі болашағына қандай біз жол ашамыз? иә Осы жағы бізде әлі солғындау. бір естелік есіме түсіп қалды. Осыдан бір 2 жыл алдын болу керек. Астанадағы бір досымыздың үйіне қонаққа бардық. Мгм. Енді Астанада өмір сүріп жатқанына біраз болған. Жаңағыдай өзі сонда жұмыс істейді, жаңағыдай мемлекеттік қызметте де біраз жұмыс істеді. Балаларым тілі орысша шықты деді. Үйде ешкім орысша сөйлемейді негізі дейді. Бірақ балаларым тілі орысша шықты. Ол бір жаңа технология бар, көретін нәрселер бар, көріп жатқан, түсініп жатқан бүкіл ақпарат, контенттің бәрі орысша болғаннан кейін солай шығып кетті дейді. Соны мен не істей аламын? Қалай мына қазақ тәрбиені қайтара аламын? Бойына деген кезде бәрібір бір символиканы әкелу керек екен дейді, символизмді әкелу керек екен дейді. Сол үйіне қонаққа барсақ, қол жуатын жер бар ғой. Иә. Бізді кәдімгі үлкен былай отыратын стол орындықтарын бәрін алып тастапты. Зал бөлмесіне үлкен қылып жер жаңағы үстел жасаған, отырып тамақ жейтін қылып жасаған. Малдас құрып отырады. Келіп төріне жайғаса бергеніміз сол еді. Тура жаңағы сіз айтып отқан сияқты баласы иығына сүлгісін ілді дағы шылапшынмен келіп, кәдімгі барлығымыздың қолымызға су құйып кетті ғой. Ана жерде отырып ата бір басқа бір әсерде қалдық шыны керек. Баяғы өзіміздің дәл солай жүргенім есіме түсіп кетті. Енді атаның баласы болдық. Бір андай іште бір өзімізге қайтқандай бір сезім болды. Бірақ мына қалада тұрып қаншалықты өзімізден алыстағанымызды бір ойға кеп қалды да, кішігірім бір сондай бір өкініш болып қалды іште. Мына Қожа фильмінде біз көп акцент беретін, беріп өткен тақырып мына қара шаңырақ тақырыбы ғой. Қазір мына өткенде Астанада тағы бір жағдай болды. Мен бір Роман деген бір досым бар. Ол айтады да ата,
біздің балалар үшін мына қара шаңырақ деген нәрсе ондай бір түсінік жоқ екен дейді да, қазір ойлап қарасам. Өйткені енді қазақтың қаладағының барлығы жаңағы квартирада тұрып жатыр, былай ауысып тұр, былай ауысып тұр. Қара шаңырақ деген жоқ дейді, естелік деген жоқ. Сонымен балам бір күні жаңағы тұрып жатқан пәтеріміздің қабырғасына сурет сызып жатыр екен дейді. Әп-әдемі сызып жатыр дейді. Сонымен өзім байқамай аузымнан шығып кетті дейді. Өй тәйт, сызба, үйдің иесі ұрсады деп айттым дейді. Соны айтып алып, кәдімгі 2 күн қап-қара қайғыда жүрдім дейді ғой. Қара шаңырақ, мына енді сіздің кездің адамдары үшін ол қара шаңырақ деген өте қасиетті нәрсе. Ол бертін келе енді біз мысалға тәуелсіздіктен кейін пайда болған мәселе ғой, мына пәтер деген сияқты нәрселер. Бізде енді оның бір қадір қасиеті шамалы әйтеуір болды деп ойлаймын. Бірақ қазір мен өзім де байқаймын, менің балаларым үшін қара шаңырақ деген түсінік жоқ. Мынаны ата қалай қайтарамыз мына нәрсені? Енді көрмейсің, оқыту керек. Жаңағы сен сөзіңден есіме түсіп отыр, ойды қозғайды ғой. Бала кезімізде жаңағы су құйып шыққаннан кейін, қонақтар кеткеннен кейін балалар тамақ ішу керек қой. Сонда мына қолыңды жақсылап жу дейді. Шешеміз қайта-қайта қара сабынмен жуып деді. Сонда біз алдымызға қойған табақ қасықпен жемейді. Бәрі қолмен жейді. Қазір мен мына елді көп араладым ғой. Мен байқаған мына батыста бар. Батыста сақталған. Соңғы біздің Қызылорда облысында. Бұрын Шымкентте бар еді, Шымкентте культурный болып кетті. Қасық шаншықымен. Ал енді бұлай ойлап қарасаң, ол біздің ата-бабамыздан қалған дәстүр ғой. Оны медицинаның өзі қазір басқадай болып жатыр ғой. Мына әр адамның өзінің саусағының өзінің қазіргі дәрумені бар, витамині бар. Мұны кім айтқан? Білесің ба? Кім айтқан? Атақты генерал Панфилов айтқан. Содан ақ түсінікті емес пе? Латвия, Литва жақта жүргенде Ляпис деген неміс па, шал Панфилов жылқының етін қолмен алып асып жатқан сұрайды. Сен европейсің, қалай мұны? Соны Панфилов айтты дейді. Жоқ, мына қазақ деген елдің осындай дәстүрі бар. Қасықпен жеген дәмсіз болады, қолдың 5 саусақ. Көрдің ба? Мұның дәмі басқадай болады деп. Сонда айтқан. Міне ол адамдар солай. Бәрін қастерлейді, бәрін құрметтейді. Кейінгі кезде тым күлтүрний боламыз дедік та. Қасық, шанышқа, оның неше түрлі кетті. Ресторанға барғанда көреміз. Иә деп бас идеп отырасың ғой. Енді ақылшылар да көп. Бір күнде Европаға шығып кетсің, Европаға барсың, сен масқара болып күлкіге аласың ғой деп лекция оқитындар бар енді, құрдастарым. Оныкі де дұрыс, иә деп қояды. Бірақ негізгі қазақ болып жаратылғаннан кейін өзімізде бар құндылықтарды, құндылықтың ескісі бар, жаңасы бар. Соңғы мәні бар. Құндылықтарды жоғалтуға болмайды. Көрдің ба? Мысалы үшін ас ішіп болғаннан кейін бет сипағанның несі ғайып екен? Біреу бата беріп жатқанда, біреу орнынан тұрып кете береді. Ондай бар. Ол да болмайды ғой. Енді біз қатарлылар, бізден кейінгілер, Совет үкіметінде өскендер 91 жылғы тәуелсіздіктен кішкене икемге келіп жатыр ғой. Қателіктерін түсініп былай. Енді мына жастарды жамандауға болмайды. Бар, жақсы балалар бар. Тәрбие көрген балалар бар. Өзім көріп қуанып отырам. Риза болам. Соңғы мешітке баратын балаларды. Олар адамға қай ұлт болсаң да ең керек иман ғой. Иман болу керек. Біз сол дін апиын деп жүріп, иманнан айырылып қалдық. Көрдің ба? Енді мына қазіргі кездегі қиыншылық. Қоғам ауысып кетті ғой. Қоғам ауысып кетті. Нарықтық экономика дедік енді. Енді бір адамның құлқыны ғой құртып тұрған. Құлқын арқылы біз
құндылықтарды жойып жатырмыз. Бәрін айттым ғой, жаңа ақшаға бағындыруға болмайды. әрине, Ақшаға сатылмайтын дүниелер бар ғой. әрине. Адамның ақыл ойы ақшаға сатылмайды. Ары дейсіз. Небір ғұламалар шықты, Иә, небір генийлер шықты. Мысалы үшін осы бір айдан енді ғана асты. Өзім ұлы ғұлама деп есептеймін. Мұхтар Мағауин ағамыз өмірден артық кетті. айтылмас. Жазған шығармаларын оқышы. Бұлардың қарақанбас емес қой, сұмдық қой оны. Мен осы күнге дейін оқимын. Көп жерін түсінбей қалып, қайталап оқимын. Сұмдық енді. Иә. Біздің арғы тегіміз, арғы ата бабаларымыз жәпіштеп тұрып жазады ғой енді. Ғажап. Енді соны өзің оқығаннан кейін айналаңдағы тыңдайтындар болса, Иә, ақырын жеткізе беру керек. рас. Қазір қуанатыным, жастардың көбі 1000 данамен шыққан екен әне күні. Соны талап әкетті. Көбі жастар екен, кітапты алып кетті. Кітап жоқ қазір. Екінші енді шығарылым болу керек, соны Иә. күтіп жүр бәрі. Қазір ата бір қызық феномен болып жатыр мына қазақ қоғамында. Ең бірінші өзі бір музыка қазақшаға алмасып бастады. Бір 2015 жылдардан бастап баяғыда барлық орысша, ағылшынша тыңдайтындар ақырындап қазақша музыка тыңдап бастады, қазақша әндерді. Қазір толыққанды айта аламыз ата. Қазақ қоғамы толық мына қазақ әндерін тыңдайды. Одан кейін мына өздеріңіз бір талайына түстіңіз, фильмдер қазақшаланып басталды. Дубляждалған. Иә, дубляждалғаны бар. Одан кейін қазақша түсіріліп бастады. Әйтеуір жақсы жаман комедия болса да, әйтеуір қазақша комедиялардың саны көбейді. Одан кейін жаңағы веб-сериалдар. Енді басында жаңағыдай орысша аралас сондай бір модада болды да, одан кейін ол қазақшасының үлесі әлдеқайда артты. Мысалы, қазіргі енді кинотеатрдағы фильмдерді қарайтын болсаңыз, бір көп бөлігі қазақша. Үлкен кассаны жинап жатқандар да жаңағыдай қазақша. Енді мына 2020 жылдан бастап, пандемияның кезінен бастап, енді барлығы үйде отырды ғой. Кітаптар қазақшаланып басталды. Жақсы қасиет бұл. Бүкіл әлемдік шыққан бестселлер кітаптардың көбісі дерлік қазақшаға аударылды және қазақша тұтынып бастады. Ол кезде бірақ қандай импорт кітаптарды жаңағыдай қазақша оқып бастады. Бірақ дәл қазір мына 2024 жылдан бастап бір қызығы, қазір жастар импорт кітаптарды емес, өзімізден шыққан, өзіміз өндірген қазақша кітаптарға қайта сұраныс көбейіп кетті. Дұрыс. Бізде енді жаңағыдай кітап журналдар шығарамыз. Ескі кітаптарды қарайтын болсаңыз, жаңағы Мағауин атамыздың кітабы шынымен 1000 дана деген дым емес болып қалды қазіргі нарыққа. Иә. Анау жақсы айтып кеттің. Мен шынымды айтайын өзі. Мына бұл өнер ғой. Иә. Өнер болғаннан кейін идеология жүреді онда. Рас. Мына түрік ағайындардың тарихи кинолар бар ғой. Соны жібермей көремін. Ертұғырыл бар. Оған дейінгі кинолар тарихи. Мына біздің Алтайдан бізге байланысты ғой. Алтайдан асып қазір Қатынқарағай бар ғой, Өскемендегі. Сол жерден өткен адамдар ғой, көк түріктер бұлар. Бауырымыз ғой. Өзіміз бір. Сонда барып анау Европаны жаулап анандай мемлекет құрды ғой. Қазақ тарихы сонда Ертұғырыл бар, Алпарсылан бар, Осман. Бәрін қарап отырасың, риза боласың. Ал енді сонымен қабаттасып, келесі каналда бір түріктің сериалдары жүреді ғой, мен оны қарамаймын. Өйткені оның тәртібі де ұнамайды. Ұрпаққа берер тәрбиесі де жоқ. Кісі өлтіру, біреуді біреу бопсалау, біреуді біреу қамап тастау, өсек аяғың бірмен бір, ол жер маған ұнамайды. Сондықтан ол сериалды қарамаймын. Кемпірім күледі маған. Сен түріктікін көрме? Мен айтам, мен тарихи дүниелер көрем. Анауын керегі жоқ маған деп. Ол енді бәлкім осындай бір қағидат бар шығар. Жаңа айтып отырғанға мен қуанып отырмын. Өзі бір кезде мына Европашыл болып
біраз секірдік қой, ол да Иә. жақсы. Бірақ енді жаратушымыз айналдырып әкелетін болу керек. Иә. Айналдырып отыруың керек. Мен Мұхтар Мағауинді айттым, ол бір-ақ адам. Әбіш Кекілбаев бар, неге оқымасқа? Әрине. Терең, ғұлама. Өте талантты, Оралхан Бөкей неге оқымасқа? Әрине. Сол сияқты Құдайға шүкір жоқ емес бар ғой бізде. Ауызды қу шөппен сүрте алмаймыз. Иә. Бар. Сол Совет үкіметінің кезінде жазды. Иә. Қанша Қазір шектеулер анау болса да деңіз. Астанадағы 80-нен асқан ағамыз Әбдік. Иә. Парасат майдан оқыған адам бар ма? Иә. Шамасы келді ме оқығанға? Мені көрдің ба? Сол ақырын келеді. Мына Қазақстан каналында Абай ТВ-да Төлен Әбдіктің баласы. Иә, Дархан Әбдік. Дархан Әбдік. Сол соңғы муза Парасат майдан. Иә. Қандай тақырыбы кең, рухани дүниеге бай. Өкініштісі, соған қатысқан адамдар көбінің өресі төмен екенін байқап қаласыз. Көрдің ба? Көп затқа әсіресе мына сыншылар, әдеби адамдар олар оқиды бар ғой. Енді біздің режиссер кішкене актерлар әсіресе ілесе алмай қалады, жауап бермейді. Сонда деген айды бармағын тістеп отырады. Көрдің ба? Сол танымдық дүниемен келеді. Танымдық дүниемен. Адам өзін өзі жетілдіріп, оқу арқылы келеді ғой. Ештеңені білмегеннен кейін ананы мынаны айта бересің. Жаңа өте жақсы айттың. Мысалы үшін киноның атқаратын рөлі өте зор ғой. Өте үлкен. Театрда мен өзім 50-54 жылдай болды мен театрда. Сондықтан киномен салыстырғанда мен бірінші орынға театрымды қоямын. Енді онда дұрыс қой. Енді бала күнімден көргенім театрым болып тұр ғой. Театрымда. Ғабит Мүсірепов атындағы театр. Совет үкіметінде ол тюз деп аталады. Сондықтан өзіме ыстық. Әрі енді өзімнің екінші үйім ғой. Театрда алда қойған. Бірақ дегенмен де адам кішкене парасатқа жүгіну керек. Бір мойындайтын зат бар. Мен театрыма ары кетсе 500 адам сияды. Ал киноның аудиториясы неше миллион жинайды. Бір қызық айтайын. Тамашаға қатысып жүргенде марқұм президентіміз Лұқман Есенов айтатын. Залда бар болғаны 2,5-3 мың халық отыр. Сендер оларға емес. Сол кезде 6 миллион қазақ бар еді. Сол 6 миллион қазаққа бағыштап ойнау керек. Шынында да солай ғой. Мына көрерменнің үстімен жібересің. Бірақ мақтанған емес, айтар ойымыз болды. Халықтың мұңын мұңдадық, жоғын жоқтадық, айттық. Сондықтан халықтың сүйікті тамашасына айналып кетті. Сол бір кезеңде. Ал енді кейін кезеңде бұл бір қалыпты айттым ғой, жаңағы штампта тұрмайтын дүние ғой. Өнер дами береді. Енді біз жас келді, жастарға тапсырдық. Енді үміттенемін, жастар алып кететін шығар. Ары қарай жалғастырып. Өнер деген сол ол. Құдірет. Соңғы сұрағымыз болсын ата. Бұны енді мен тапсырма ретінде алайын сізден. Мына жаңа заманның балалары үшін, жаңа заманның, жаңа қоғам үшін қандай өнер өндіруге, қандай мәдениет кино бағытында болсын, қандай бағытты, не туралы мәдениет өндіруге тапсырма берер едіңіз өзіңізден кейінгі ілесіп келе жатқан бізде азаматтарға? Енді кім біледі, әр кәлләде бір қиял дейді ғой. Сол сияқты әркім өзін сөйлейді ғой. Бірақ бізде енді жас 70-тің ортасына тақақ қалғанда шынымен ойланасың. Артыңдағы ұрпағың келешекте қандай болар екен. Көресің, көрмейсің, ол бір жаратушының қолында. Бірақ біздің терминде эстафета деген сөз бар ғой. Бәрібір соны қалай беріп кету керек. Осы жағынан келгенде көбірек ойлану керек. Әсіресе мына басшылықта жүрген азаматтарға. Ұрпақ, адам ұрпағымен мың жасайды деген киелі сөз бар ғой. Мың жасау үшін
ұрпақ әрине өзінің кезеңіне байланысты. Мына үлкен мемлекетімізді ұстап тұру үшін, парасатты, білімді ұрпақ тәрбиелеу үшін қазір 2 есе, 3 есе, 10 есе артық қызмет жасау керек. Жастарымызды тәрбиелеуіміз керек. Қазақтың баласы өте талантты. Керек десең 41 жылғы соғыста оқығанда бізден қаншама батыр шықты. Қыздарымыз шықты. Анау Ақын Абдолла туралы бізде бір не бар еді? Спектакль. Кейіннен түсіп қалды да. Міне сондай тәрбиесі мәні зор дүниелерді шығармашылықты шығару керек қой. Көбірек шығару керек. Көбірек беру керек. Баланың кінәсі жоқ қой. Ол іштен оқпаса қалай оқиды? Сондықтан мына сендердің атқарып жатқан жұмыстарың, компанияның сол қазаққа жасаған бір мысқалдай болса да көмек, жақсылықтың нышаны. Сол үшін рахмет айтамын. Ұрпағымыз аман болсын, бақытты болсын деп бата беріп жатырмыз. Бірақ соған жету үшін қандай ұрпақ қалу керек артында? Міне ол үлкен проблема. Мен қарсы емеспін. Орысшаны да білсін, ағылшынды да, француз да, испандар бәр тілді білсін. Бірақ ең бірінші кезекте өзінің ана тілін. Ана тілін. Сені өмірге келген, бағып қаққан анаңды сен ұмытпайсың ғой. Тіл сондай. Сенің анаң ғой бұл. Осыны мына миға жеткізе білу керек әлі де. Әлі де құйып отыру керек. Тәрбиенің басы үйден басталады. Біз енді мұғалімдерді кінәлап жатамыз ғой. Олардың да енді кінәсі бар шығар кейбір. Бірақ негізінен мектепте кінәлауға болмайды. Өзіміз сол мектептен шықтық қой. Солардан дәріс алып. Ең бірінші ата-ана өзінің баласы болсын, немересі болсын, немқұрайды қарамау керек. Бізді құртатын ол немқұрайдылық. Немқұрайдылық емес, жоспарлы түрде болсын. Таңғалақта, әр уақытта балаға ұрыспай, зекімей, ұрмай-ақ, ақырын айтып түсіндіре берсең, баланың құлақ арқылы миында қалады. Ол өсе келе, сенің айтқаның ол жемісін береді. Көрдің бе? Біз осы жағына көп мән беруіміз керек. Қазір енді мен жақсы түсінем. Өзімдің басымда бар, немерелерім қолында. Ойбай, ана киім жетпей қалды. Ана бір тамағы бар. Анау мынау ақша жетпейді. Оның бәрі енді өзінше топшылаймын, уақытша дүние ғой. Бұл да өтеді кетеді. Сендер туғанда әңгәлеп атқан баласың сен. Ал мен сол кезде 92-93-те қырғын кризис болып жатқанда Қазақстанда. Инфляция көтеріліп, завод, фабрика бәрі тоқтап жатқан кезде, сол жақта да өмір сүрдік қой. Содан да Алла қорғап қоршап аман сау шығарды мына заманға келді. Көрдің бе? Сондықтан түңілмеу керек. Менің ойым әрқашанда үміттеніп отыру керек. Алдыдағы келешектен, болашақтан үміт етіп отыру керек. Сонда біздің ұрпағымыз саналы ұрпақ болады. Кең көлемде ойлану үшін ең бірінші ұрпағымыз мемлекетшіл болу керек, менің түсінігімде. Қазақшыл болу керек. Өзінің елін, жерін ойлай білген азамат далада қалмайды. Соның кейін ол ешқашан оның еңбегі зая кетпейді. Неге біз бабаларымызды тарихтан қопарып оқып жатырмыз? Олар біз үшін кезінде еңбек сіңіріп кеткен. Солардан тәлім тәрбие алып отырып, артыңдағы ұрпағыңа соны шаман келгенше беріп кет. Менің ойым осы. Көп рахмет ата. Келгеніңізге, ой бөліскеніңізге, осындай бір тарихи бір сөз қалдырғаныңыз үшін алғыс білдіреміз ата. Саған да рахмет. Қожа жаңа саяхат фильмінің көрермендеріне айтарыңыз болса. Айналайын көрермен, патша көңілді көрермен. Мынау біз жасаған екінші варианттағы
менің атым Қожаны ықыласпен түсінікпен қабылдауларыңызды сұраймын. Сын пікірлеріңізді әрқашанда ескереміз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.